Армысыздар, тікелей эфирде Шартарап апталығы сіздермен бірге Ернат Қашқынов соңғы 7 күннің ішінде жер жаһанда болған басты оқиғаларды ұсынамыз. Алдымен аңдатпа. Еуропада аяздан 50-ден астам адам қаза тапты. Францияда 30-ға жоқ депутат аязда далада түнеді. Даиш лаңкестері Орталық Азияға жіберіліп жатыр. Қытайдың коммунистік партиясы төраға Си Цзиньпиннің өкілеттігін ұзартуды ұсынып отыр. Енді аталған оқиғаларға тоқталамыз. Осы апта еуропалықтар үшін өте қиын болды. Кәрі құрлық омбы қардың астында қалып, сақылдаған сарайаз тұрғындарды қалтыратқан. Соңғы ақпарат бойынша қолайсыз ауа райынан қаза тапқандар саны 50 адамнан асты. Бақилық болғандардың көбі Польша азаматтары. Бұл елде 21 тұрғын жан тапсырған. Қайғылы қалған оқиғалар Франция, Чехия, Словакия, Литва, Румыния, Словения және Сербияда тіркелді. Жалпы Польшада қыс басталғалы бері 61 адам көз жұмған. Жергілікті синоптиктердің болжауынша, үскіріктің беті жексенбіге дейін қайтпайды. Аязға байланысты мектептер мен балабақшалар жабылды. Әуежайлар рейстерін кейінге шегеріп, көліктер мен пойыздар қатынаудан қалды. Суға ауа ағыны Сібір жақтан келген. Сондықтан еуропалықтар оған әртүрлі атаулар беруде. Мысалы, британиялықтар шығыстан келген жыртқыш десе, голландиялықтар Сібір айуы, шведтер қар ататын зеңбірек деп атап алған. Польшаны соңғы кездері қатты суық әбден құрсаулап алды. Температура бағаны кемінде минус 20-ны көрсетіп тұр. Өз басым жылы суды көбірек ішіп, барынша қалың киініп жан сақтап жүрмін. Бұрын соңды мұндай аязды көрмеппін. Еуропада аяз бен қардан қаза тапқандардың көбі қаңғыбастар. Үйсіз, күйсіз күнелтіп жүргендер әдетінше көшеде түнеп, сол беті оянбай кеткен. Бір ғана Францияда биылғы жылдың басынан бері 20 баспанасыз адам сүбілген. Ал былтырғы суықта 500 кезбе о дүниеге аттанған. Ресми мәлімет бойынша қазір Парижде 3000 қаңғыбас көшеде жүр. Қалалық кеңестердің 30 депутаты қыстың соңғы түнін ел астанасындағы Аустерлиц вокзалының маңында өткізді. Осылайша халық қалаулылары биліктің назарын үйсіз, күйсіз кезбелердің басындағы тауқыметке аударуды көздеген. Депутаттар арнайы орталықтар ашып, қаңғыбастарға берілетін жәрдемақы көлемін арттыруды талап етуде. Тіпті олар қаңырап бос тұрған үйлерді қысқы мезгілде баспанасыз жандарға беру керек деп есептейді. Синоптиктердің мәлімдеуінше, депутаттар далада түнеген түні температура бағаны минус 2 шамасында болған. Далада түнеу нағыз азап, бұдан қасірет жоқ шығар. Әсіресе аяз күшейгенде немесе жаңбыр жауғанда жаныңды қайда қоярыңды білмейсің. Аңырап тұрып жылағың келеді, бірақ тіпті көзіңнен жас шығаруға да шамаң жетпейді. Қаңғыбасты айыптаудың қажеті жоқ. Мүсәпірдің аянышты халін өзің далада алғанда бірақ түсінерсің. Еуропаға табиғаттың дүлей мінезінен қорқынышты басқа қауіп бар. Ол лаңкестік әрекеттер. Атышулы Даиш экстремистері Сирия мен Иракта жеңіліс тапқаннан кейін өз күштерін кәрі құрлыққа жібере бастаған. Радикалдардың нысанасы тек Еуропа ғана емес. Сонымен бірге Даиштықтар Орталық Азия, Ресей мен оңтүстік Шығыс Азия елдеріне орнығып жатыр. Бұл туралы Шанхай ынтымақтастық ұйымы өңірлік антитеррорлық құрылымының атқарушы комитет директоры Евгений Сысоев мәлімдеді. Оның айтуынша лаңкестер қазір астыртын топтар дайындап жатыр. Сондай-ақ жихадқа шығуды жақтайтындар онлайн оқыту бойынша әзірлену үстінде. Олардың мақсаты ірі қалаларда лаңкестік шабуылдар мен жарылыстар ұйымдастыру. Кейбір дерек көздері бойынша Сирия мен Иракта соғысқан 5000-нан астам содыр өз елдеріне оралған. Қытайдың коммунистік партиясының орталық комитеті төраға Си Цзиньпиннің өкілеттігін ұзартуды көздеп отыр. Бұл үшін ел конституциясына өзгерістер енгізілуі керек. Атап айтқанда, ата заңдағы мемлекет басшысының құзыретін 5 жылдық 2 мерзіммен шектейтін бапты алып тастау ұсынылып отыр. Аталған бастама алдымен коммунистік партияның 3 күнге созылатын құрылтайында қаралып, кейін парламентке жіберіледі. Шетелдік сарапшылардың айтуынша, аталған түзету Си Цзиньпинге 2023 жылы 3-ші мерзімге сайлануға мүмкіндік бермек. Бірақ бұл өзгерістермен Қытай халқының бәрі келісіп отырған жоқ. Гонконгта демократиялық күштер наразылық шарасына шыққан.
Менің ойымша еліміздің билігі жақсы саясат ұстанып отыр. Оның ішінде қолға алынған ауқымды реформаларды үздіксіз жүргізу қажет. Сондықтан тұрақты басшының болғанын қолдаймын. Себебі бұл әр түрлі стратегияларды алаңсыз іске асыруға көмектеседі. Мен біздің биліктің саясатына толық сенемін. Бүгін бүкіл әлем демократиялық қоғам құруға ұмтылып отыр. Ал Қытайдың коммунистік партиясы монархиялық басқаруды көксеп, соны қайта қалыпқа келтіруде. Қытай билігі қоғамдық, феодалдық, диктаторлық жолға бағыттап отыр. Бұл мүлде дұрыс емес. Аталған жол Қытайды жарға жығады. Диктатурадан келетін зардап орасан. Жергілікті тұрғындар ғана емес, халықаралық сарапшылар да Си Цзиньпиннің ұзақ басқаруы экономика үшін жақсы емес деп есептейді. Көршілдегі жағдайды бүгін шығыстанушы Тұрсынхан Зәкенұлымен талқыласақ дейміз. Құрметті Тұрсынхан Зәкенұлы, студиямызға қош келдіңіз. Менің бірінші сұрағым, Қытайда осындай ірі өзгерістер неге дәл қазір қолға алынып жатыр? Қытай қоғамы осындай үлкен өзгерістер жүргізуге қазір дайын ба? Қалай ойлайсыз? Рахмет. Бұл кеше ғана Қытай компартиясының өзінің үгіт насихат үнпарағы болып табылатын Жемен Жибау газетінде мақала шықты. Соның үшінші бетінде, бірақ бас мақала емес. Онда осы екі ретке партия басшысының, мемлекет басшысының өкілеттігін екі мерзімге ұзарту, жаңағы шектейтін, екі мерзіммен шектейтін бапты алып тастау бойынша түсініктеме берілген. Ол түсініктемеде мынау 1982 жылғы заңға сілтеме жасай отырып, онда Коммунист партияның төрағасы және Орталық әскери істер комитетінің төрағасының өкілеттілігін шектеу туралы сөз болмаған. Қазіргі таңда үш билікті бір тұлғаландыру, яғни сәмвейті бойынша әскери саяси партиялық билікті бір тұлғаландыру бойынша жаңағы мемлекет төрағасының өкілеттілігінде жаңағы партия төрағасыменен бас қолбасшының өкілеттілігі деңгейіне апару, яғни ана екеуінде шектеу жоқ. Бұны да сол шектеусіз сол деңгейге дейін апару мәселесі көзделіп отырғандығын айтады. Және бұл партияның ұзақ уақыттан бері қарайғы өзінің іс тәжірибесі негізінде өзін өзі ақтаған жаңағындай үш биліктің бір тұлғада болуы мәселесі осы Қытайдың қазіргі кезеңдегі қазіргі заман тарихы бұны дәлелдеді, бұның сәтті жоба екендігін. Сондықтан бұны осыны ары қарай дамыта беру керек деген және Си Цзиньпиннің жаңа дәуірдегі қытайша ерекшелікке ие социализм құру идеясын ары қарай жеткізу үшін бұл қажет деп отыр. Бұл енді партияның өзінің көрсетіп отырған жаңағы себебі. Енді құрметті Тұрсынхан Зәкенұлы, бұл енді әзірге ұсыныс қой, партияның ұсынып отырған. Бұл ұсыныс осы коммунистік партияның осы наурыз айында өтетін құрылтайында басты тақырып боп ұсынғалы отыр. Енді қалай ойлайсыз, осы барлық делегаттар, барлық халық өкілдері бірден қолдай кетеді деп ойлайсыз ба? Бұл ұсынысты партияның 19-шы кезекті орталық комитетінің 3-ші пленумы, осы кеше ғана жабылған пленумы ұсынды. Енді бұл алдыдағы халық құрылтайы, осы екі құрылтай болып отыр, бірі саяси кеңес құрылтайы, бірі халық құрылтайы, осы біздің наурыз айының осы айдың осы басында қазір өкілдері келіп жатыр Пекинге, болады тез арада. Осында өкілдердің бекітуіне береді. Мен ойлаймын, бұл енді 100% қабылдаудан өтетін шығар деп ойлаймын. Енді осы құрылтайында бүкіл халықтың өкілдері қатысатын бүкіл қытайлық осы құрылтайға Гонконг арнайы әкімшілік аймағынан да өкілдер қатысады ғой. Енді қазірден бастап жаңа жаңалықтардан да көрдіңіз, Гонконгтың белсенді тұрғындары және жай ғана тұрғындар емес, заң шығарушылар, депутаттар қарсы шығып арнайы наразылық шарасын өткізіп жатыр. Енді осы жағдайда Қытайдың орталық билігі осы наразылықпен қалай күреседі, оларды қалай көзін жеткізеді осы бақтың дұрыстығына? Мен ойлаймын, Гонконгта қарсылық жаппай қарсылық емес сияқты, ол
аздаған адамдардың қарасы көрініп тұр көшеде. Бірақ жалпы Гонконг қоғамы бұған қарсы. Қарсы. Бірақ бұл Қытайдың үлкен жаңағы Коммунист партия жүйесіндегі қытайлық жүйедегі, социалистік жүйедегі Қытайдың үлкен бағыт-бағдарына ешқандай әсер ете қоймайды. Бұл қарсылық. Қарсылық қазір шетел тарапынан болып жатыр. Шетелдерде. Оның ішінде қандай елдер мысалы? Бір елдерді атай аласың? Америка тарапынан. Батыс елдер тарапынан қатты қарсылық болып отыр. Мысалы, ақыш жақында міне осы келесі аптадан бастап Қытай тауарларына әсіресе мынау метал және мыс өнімдеріне шектеу қоюға шектеу болғанда да мынандай тәсілменен жаңа кеден салығын көбейту арқылы. Бұған уже Трамп шешім қабылдап отыр. Келесі аптадан бастап бұны іске кіргізеді және ақш конгресінің қос палатасы осы алдыңғы күні ғана Тайванға бағытталған жаңа заң қабылдады. Ол заң бойынша Тайван менен мынау Американың жоғары лауазымды адамдарының өзара іссапарла болуы да және ғылыми техникалық мәдени қарым-қатынастарды күшейту және оны жаңа деңгейге көтеру мақсатында қарастырылған екен бұл заң. Бұл заң қазір Қытай ресми үкіметі тарапынан Қытайдың ішкі ісіне қол соғу ретінде қарастырылып отыр. Осы бүгін ғана екісі ғой бүгін міне. Қытайдың сыртқы істер министрлігі осыған наразылық білдіріп отыр. Мына Қытайдың министрлер кабинетінің Тайван істері жөніндегі канцеляриясының баспасөз хатшысы Ән деген осыған қатты наразылық білдіріп Тайванға ескерту жасап отыр бүгін. Отпен ойнап отырсыздар деген. Бұл өте қатаң ескерту. Енді жаңа өзіңіз айтып отырсыз, Гонконгтағы наразылық ол үлкен ауқымда емес, бір аздаған топтардың ғана қарсылығы болуы мүмкін деп. Бірақ енді екінші бір аймағы аралда орналасқан Тайван аймағы да бір белсенді нақты іске кіріскендей. Олай деп айтатынымыз, Тайвандағы белсенділер, оның ішінде осы Тайванды басқарған экс-президенттер бар екен. Солар Қытайдан тәуелсіздік алу туралы референдум өткізуді ұсынып отыр. Және бұның референдум өткізудің мерзімді белгілеп қойған. Олар келесі жылдың, яғни 2019 жылдың 6 сәуірінде осы Қытайдан бөліну мәселесін дауысқа салуды нақты ұсынып отыр енді. Дұрыс. Бұл мәселеде ұшықтырып отыр ғой жағдайды. Ұшығып отыр. Бұл дәл осы кезде қойылып отыр бұл мәселе. Бұрынғы президенттері бірі анау түрмеде істі болған Чен Шуйбен, Демократиялық прогресс партиясының, енді біреуі сол Ли Дунхуй бұрынғы 90-шы жылдардың соңында шулатты ғой, екі ел мынау Тайванменен ұлығырлықтың қарым қатынасы қатты қиын деңгейде болған Чен Шуйбеннің кезінде де Ли Дунхуйдың кезінде де. Қазір Гоминдан партиясының бет-беделі түсіп бара жатыр Тайванда. Түсіп бара жатыр. Тайванда қазір жіктеліс бар қоғамда. Жергілікті тайвандықтар және ұлығырлықтан келген тайвандықтар дейтін. Жергілікті тайвандықтар өздерінің адам құқығы аясында өздерінің құқықтарын талап етуде қазіргі кезде. Қаншама миллион халық тұрады. Олардың құқығы қайда деген әңгіме көтеріп отыр қазір. Және Тайван мен ұлығырлықтың байланысын тарихи тұрғыдан қарайтын болсақ, Тайванның ұлығырлықпен бірге болған кезінен гөрі бөлек тұрған кезі көп. Сондықтан психологиялық жағынан да, әр жағынан да, экономикалық жағынан да, саяси жағынан да оқшауланған аралдағы халықтың қазіргі өзінің талабы күннен күшейіп келе жатыр. Бұл жағдайды ұлығырлық ескермесе, ертең үлкен зардаптар алып келуі мүмкін. Енді Қытай билігі қанша дегенмен осы қарсылықтарға назар аударып отырған сияқты сақтанып, оған сөзіміз дәлел ретінде Қытай билігі осы айда интернетті бұрында да шектейтін, енді одан сайын шектеу салуға, оның ішінде осы интернетке кіруге мүмкіндік беретін жекеменшік компаниялардың қызметіне тыйым салуды қолға алып отырған сияқты. Осының бәрі бір демократиялық құндылықтарға қарсы әрекеттер емес пе Қытай билігінің тарапынан? Әрине, ол өзінің информациялық кеңістігін қатаң қорғап отырған мемлекет. Шектеу қойылған. Онда бүтін дүниежүзіндегі каналдар, шетелдің баспасөздері, радио телевидениясы Қытай территориясында жерінде жұмыс істей алмайды.
ол партияның өзінің конституциясын қорғау мақсатында және түрлі заңдармен бекітілген нәрсе. Енді аға, осы сөзіміздің соңында бір-екі ауызбен осы Қытайдағы болайын деп тұрған осы өзгерістердің саяси, экономикалық өзгерістің біздің жақын көрші Қытайға қандай әсері болады? Біз Қазақстанға дейміз. Қазақстанға, біз ең жақын көрші және тығыз қарым-қатынастамыз. Өте дұрыс айтасыз. Қазіргі таңда мынау бір белдеу бір жол бағдарламасы бар. Қытай тарапынан қойылып отырған. Біздің нұрлы жол бағдарламасы осы Қытайдың жаңағы өзінің амбициясының өсуіне байланысты әлемдік аренадағы ірі елдік батыс елдері және Америка тарапынан санкциялар болуы мүмкін және осы бір жол бір белдеу саясатына қарсы шаралар болуы мүмкін. Қазір кезде осы қарастырылып жатқан сияқты. Бұл болатын болса, біздің жоспарларымызға мемлекеттік деңгейдегі біздің осы Қытайменен қарым-қатынасымызға белгілі әсер болады деп ойлаймын. Келесі болады. Рахмет. Құрметті көрермендер, бүгін біз студиямызда белгілі шығыстанушы Тұрсынхан Зәкенұлы мен Қытайдағы соңғы өзгерістерді талқыладық. Қытайда осы айда Коммунистік партияның құрылтайында қазіргі төраға Син Цзиньпинге өкілеттілік беру, яғни оны шексіз билік басқаруға рұқсат беру мәселесі талқыланғалы отыр. Шетелдік сарапшылар болсын, басқа экономистер болсын, бұндай өкілеттілік беру Қытайдың ұзақ мерзімді экономикалық дамуына кері әсер ету мүмкін деп пайымдайды. Өткен аптаның біз қамтыған бейнесі осындай болды. Келесі шартарапта кездескенше аман сау болыңыздар.